Қайырлы күн баршаңызға, миллионерші оқырмандар! Сіздермен ең керемет дұғаны бөліспекпін, яғни ризық сұрау дұғасы. Я Алла, мені кешіре гөр, маған рақым ете гөр, мені тура жолға бастай гөр, мені өзің оңдап, маған есендік бер, маған ризық несібе бер, әрі мені жоғары дәрежеге көтер. Төмендегі арабша дұғасын оқысаңыздар, өте керемет ризық дұғасы. Бұл дұғаны оқыған әрбір мұсылман адам, оның ризқы көбейіп, табысы артып, жолы ашылатын болады. Сол үшін де әрекет етіп, техникаларды жасай беріңіздер. Әрекет еткен сайын Алла сіздің ризқыңызды көбейтеді. Пайдалы болса, лайк басып, достарыңызбен бөлісіп, парақшама тіркелуді ұмытпаңыздар. Ақша шақыратын техникаларды алғыңыз келсе, WhatsApp нөмірге жазсаңыздар болады. Тура осындай дұға көмегімен ақша шақыруға болады. WhatsApp нөмірге жазыңыздар.